12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалаумағалейкум, ардақты Алаш жұрты, қадірменді қазақ елі. Назарларыңызда Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған сөз бен саз бағдарламасы. Жұбатқан Нұрлыбек Хайруллаұлы, актер, сазгер, сатирик. Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония ұжымында Екезу сатира театрының көркемдік жетекшісі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері. 1968 жылдың 17 қарашасында Ақтөбе облысы Шалқар ауданы Жылтыр ауылында өмірге келген. 1986 жылы орта мектепті бітірсе, 1990-95 жылдары Әл-Фараби атындағы Шымкент педагогикалық мәдениет институтының мәдени ағарту жұмыстарын ұйымдастыру факультетінің театр ұжымының жетекшісі бөлімін оқып тәмамдайды. Ақтөбе қаласындағы облыстық филармониямен бір мезгілде Ақтөбе мәдени ағарту училищесінің театр бөлімінде 2 жыл дәріс беріп еңбек жолын бастады. 1996 жылы облыстық мәдениет қызметкерлері шығармашылық одағының орынбасары болып қызмет атқарды. 2013-2017 жылдары облыстық Тахауи Ахтанов атындағы театрды басқарды. 1997-99 жылдары облыстық Ақтөбе газетіне меншікті тілші болып қызмет жасады. Жергілікті телеарналардан Екезу әзіл-сықақ бағдарламалары
шығармаларын жасады. 2004 жылдан бастап оның ықпалымен жергілікті әнші, ақын, сазгерлермен шығармашылық қатынас орнату мақсатында жылына 2 рет дәстүрлі түрде жыл әуені атты ән шеруі байқауы өткізіліп тұрды. Нұрлыбек Хайруллаұлының 100-ге жуық әндерімен қоса 100-ге жуық интермедиялары бар. Ол қазақтың қалжың әндер аятты әзіл әндерге арналған жобаның авторы. Махаббат бағы, ауылым достарым, түнгі думан, сағындырған сағыныш, қимастық, ақшағала, сен, той-тойла, кім сұлу, аппақ еркем, жұмбақ әлем, қазақ қызы, қазағым елім сияқты әндердің авторы Нұрлыбек Жұбатқан. 2015 жылы Мәскеу қаласынан басылып шыққан халықаралық ең үздік адамдар энциклопедиясына есімі жазылды. Құрметті телекөрермендер, сөзбен саз бағдарламасының бүгінгі түсірілімі Ақтөбе қаласы Ақтөбе телеарнасының студиясында жазылып отыр. Ендеше бүгін әндерін насихаттайтын сазгермен таныс болыңыздар. Республикаға белгілі актер, әртіс, әнші сазгер Нұрлыбек Жұбатқан, сатирик. Нұрлыбек Жұбатқанмен шығармашылық байланыста белгілі ақын, айтыскер ақын, айтыс ақыны Жұлдыз Қожабекова. Студияға қош келдіңіздер. Енді Нұрлыбек аға, сізді мынау эфирді қосқан көрермендер бірден ойлап отқан шығар, енді Екезу театрының әртісі, директоры, болмаса сценарийсі деген сияқты. Сіз енді бұрын сатира жағынан бәрімізді сол мектепте сіздің монологтарыңызды ойнап өскенбіз. Енді бүгін сіздің әртістігіңізден, әншілігіңізден бөлек сазгерлік қырыңызды ғана насихаттаймыз. Сондықтан әндеріңіздің төңірегінде әңгіме құрайық. Ең бірінші әнді қай жылы жаздыңыз? Қай ән? Оның сөзінің авторы кім және не себеп болды? Негізі енді сазгер Нұрлыбек Жұбатқан студияда. Бір түрлі естідім. Негізі енді жігітке жеті өнер аз дейді ғой. Біз енді көбінесе біздер сондай бір ауылда өскесін ба көп нәрсені жасырып жүреміз. Енді адамдарда айдың арғы беті сияқты ашылмаған жақтар көп қой.
айдыңды арғы зерттеген жоқ. Сол сияқты. Сосын оның үстіне сіздің заманның адамдары көп мақтана бермейді. Айтпай. Бұл менікі деп. Жоқ. Ол өзіңдікі болса да менікі деп айтуға ұяласың, біреу айтып тұрса. Ладно енді қоя саламыз. Сол енді жалпы мен өзі театрмен ауырған адаммын. Театр құру, осы Ақтөбеде Екезу театрын жасадым. Оның репертуарын жаздым, жаңа өзің айттың. Енді ән де керек қой. Жаңа ән болғанды қалайсың, содан өзі бір талпыныстан, талаптан туады ғой, не нәрседе. Армандағаннан. Сол бір ауылда жатып, жұлдыздарға қарап жатып, Жұмбақ әлем деген бір ән жазғам ең бірінші 94 жылы. Оның сөзін өзім жаздым. Неше десіңіз? 94 жылы мен студент бұл кезде. Енді 4-ші курстамын. 18 бен 25-тің арасы дейсің. 24 дердім сол. Сол Жұмбақ әлем. Оны енді жазғаннан кейін де біреуге көрсету ұяласың. Енді біздерде сондай қалыптасқан ғой. Мен жазған әзілдерімді үйге көрсетуге ұялғам. Бір ұрыс тастайын ба, болмаса не жазып жүрмін. Біреуді ұяласың, көрсетуге ұяласың. Өзің оқисың. Оның үстіне алдыңызда мықты сазгерлер жүргеннен кейін солай ғой енді. Соны жазып, бірақ соны өзімнің немде жүрген блокнотымда. Сосын осы театр құрғаннан кейін осы Ақтөбеде 98 жылы сол әнді шығарып, оның сөзін де өзім жазғанмын. Енді ол бір ақындардан кешірім сұрап қойыңыз. Енді ол жерде бір ондай керемет сөз деп айтамын. Мен өзі ақын емеспін, бірақ өзім жазып, сол ең бірінші мен мелодиясын аңылдап жатам. Нота білесіз бе? Нота білмеймін ешке. Инструментте де ойнай алмаймын. Оймен аңылдап шығарып жүремін да. Жоғары жақтан сигнал келеді, соны. Сосын соған енді сөз жазып келтіріп, бірінші рет Жұмбақ әлем деген әнді осы Ақтөбеде Азамат Бекбергенов деген әнші болды. Ол кезде 5 оқиды. 5-ші класстың баласынан бергем. Сол әнмен ол біраз Ақтөбеде жұлдыз болды. Қазір ол Алматыда жұмыс жасайды. Әнші, қазір Қазақстан біледі оны. Солай басталды. Жұмбақ екен, ашылмас сыр көбеге, көк аспан жымыңдайды, ол жақта ел бар ма екен? Жұлдыздың арғы жағы, шексіз аусақтағы, қалайша барып қайдан, сонда ғой қызық бәрі. Сырласпан, нұрласпан, жұмбақ әлем, суылдаған жұлдыздарға сәлем, қол жетпей жүрмісің мен, шексіз әлем. Сырласпан, нұрласпан, жұмбақ әлем, суылдаған жұлдыздарға сәлем, қол жетпей жүрмісің мен, шексіз әлем. Әлемді шарлап өсем, шегіне барып жетсем, тірлігін жұлдыздардың, сіздерге ала келсем, бұл әлем жұмбақ неге, ашылмас сыры неде, қашанғы қол созамыз, қошармыз бізде бірде. Нұрласпан, жұмбақ әлем, суылдаған жұлдыздарға сәлем, қол жетпей жүрмісің мен, шексіз әлем. Сырласпан, нұрласпан, жұмбақ әлем, суылдаған жұлдыздарға сәлем, қол жетпей жүрмісің мен, шексіз әлем. Hoşuna geliniz kan. Sözün biletlerimiz birge. Sırlaspan, nurlaspan, жұмбақ әлем, суылдаған жұлдыздарға сәлем, қол жетпей жүрміз
Содан кейін әлі аңылдаған менде көп қой әуендер. Аңылдап сот диктофонға жазып қоясың, оны мен жоғалтып алдым. Сосын күнде аңылдау керек та енді. Оны аңылдаған жазып қоя алмайсың ғой. Нота жоқ. Одан кейін сотка шықты, соткаға аңылдап жазып қоям. Сөйтіп осы бір күндері осы Жұлдызбен жолықтым. 2004 жылдар, ол кезде Жұлдыз студент. Сол аңылдап өтіп, ағайын аңылдап өтіп дейді, келеді, бұлар театрға келеді, практикаға келген бізге. Сосын мен осындай әуендерім бар, бірақ соған сөз жазу керек деп. Содан мен аңылдап өтем, бұл қасымда отырады да жазады кабинетінде, ол да менде практикам. Сөйтіп сол кезде біз нені жаздық? Аппақ еркем. Кеше сен маған өзің жібердің ғой? Аппақ еркем туралы бөлек айтамыз енді, ол әнге бөлек тоқталамыз. Жалпы. Содан кейін нені жаздық? Қазағым елім, сезім самалы, көп әндер, біраз әндер жаздық енді. Сосын менде әрі тұр, бір 30-40 жаздық. Енді мен диктофон тағы жоғалтып алдым. Одан кейін аңылдап кейбірін кетіріп қойдым. Бірақ әлде де бар біраз нәрсе. Одан кейін Жұлдыз өзінің шығармашылығымен айналысып кетті. Енді әркім жолы бөлек қой, тұрып қалдық. Енді қайтадан да әрі жалғастыратын әндер бар. Жұлдыздан басқа ақынмен жұмыс істемейсіз бе? Мен өзі бір адаммен жұмыс істейтін, өзі сондай адам. Бір келіншек, бір ақын. Енді сен әркімге барып аңылдап жүрмейсің ғой. Оны бір түсінбейді, ауру деп ойлайды. Жұлдызбен үйреніп қалған дейсің ғой. Қазір мен басқа ақынға болды. Тағы аңылдап, басынан бастап аңылдау керек пе ма? Сондықтан да осы үйренген адам жақсы болды. Сен арнасы мен шыңшыбағада есет алдым саған деген сезім самалы. Бұл өмір жұмбақ, бұл өмір қымбат. Өткен күнді жүрек жырлап. Жұмбақ, бұл өмір қымбат. Өткен күнді жүрек жырлап. Ақ жауынның тамшылары жерге тамғанда, сол тамшыдан сен іздедім жаным таңдарда. Өзген ай, жүрек сезбеді-ай, қайтып келмес сол бір кездер-ай. Сенсіз өзген ай, жүрек сезбеді-ай, қайтып келмес сол бір кездер-ай. Шапағы көкжиектен қырды асқанда, шашырайды сәулелері нұрлы аспанда. Егіздедім-ай, егізбедім-ай, сол таңдардан сен іздедім-ай. Таңдардан сен іздедім-ай. Болашаққа жетелесе үміт арманым, мен өзіңді асылым-ау ұмыта алмадым. Сағынып келем, жабығып келем,
қоштасу деген сағынып келем, шабығып келем. Қиын екен қоштасу деген, қиын екен қоштасу деген. Енді қазір басая қанша өлеңіңіз бар, әніңіз бар? Қазір 50-ге жуық әндерім бар. Орындаушы тек өзіңіз бе? Жоқ, орындаушы кейде тек кейбір әндерді өзім орындаймын да, көбісін қазір Арман Жейналиев деген Ақтөбенің қазір көтеріліп кеткен белгілі әншісі бар, сол орындап жүр. Азамат орындайды. Содан кейін Айнагүл Асхат бір әнді орындайды. Асхат Тарғын. Иә. Негізі мен әншілерге де берген емеспін. Өмірі ұсынып менің әнімді айтып, тек театрдың әртістеріне берем. Тек өзіміздің ортамызда алып қойды. Ассалаумағалейкум. Кеш құтты болсын ағайын. Қимастық бар гүл көктемнің сағымында, қимастық бар жастық шақтың жалынында, қимастық бар махаббаттың көктемінде, қалатұғын ғашықтардың жанымында. Қимастық көктем-ай, барасың алыс шалғай, жанымнан жастықтың өткен-ай. Қимайды махаббат алғашқы сезімін аңсап мәңгі, сыр толы түндерді, нұр толы күндерді аңсат әлі. Мәңгі шартығым, жалғанды жастығым сыйлайсың ба? Сырлы ізгі тәтті күн, жұлдызы бақ түнін қимайсың ба? Қимастық бар жұлдызбенен түн сырында, қимастық бар қайыңдағы үн сыбырда, қимастық бар адамдардың жанарында, өтер сәтте дүниенің тылсымында. Қимастық көктем-ай, барасың алыс шалғай, жанымнан жастықтың өткен-ай. Қимайды махаббат алғашқы сезімін аңсап мәңгі, сыр толы түндерді, нұр толы күндерді аңсат әлі. Қал мәңгі шаттығым, жалғанды жастығым сыйлайсың ба? Сырлы ізгі тәтті күн, жұлдызды бақ түнін қимайсың ба? Кеш құтты болсын ағайын. Қимастық бар алтын күзгі жапырақта, қимастық бар туған жердей атырапта, қимастық бар болашақтың таңдарында, сол қимастық бізді арман боп, ізгі арман боп шақыратта.
қимастық көктем ай, барасың алыс шалғай, жанымнан жастықтың өткен ай. Қимайды махаббат алғашқы сезімін аңсап мәңгі, сыр толы түндерді, нұр толы күндерді аңсат тәнім. Қал мәңгі шаттығым, жалғанды жастығым сыйлайсың ба, сырлы ізгі тәтті күн, жұлдызды бақ түнін қимайсың ба. Нұрлыбек Жұбатқанның енді басқа да сазгерлерге сөз жазып жүрген шығарсыз. Енді бұл кісінің әндеріндегі ерекшелік. Енді мен бұл кісіге 18 жасымда келген шығармын. Осы кісінің қарамағына деп бұл кісінің жұмыс өнеріне қызығушылықпен жанына келген кезде мен тіпті бұл кісімен кейбір кезде қызығып ақындарымыз қияли халық дейді ғой, қызығып мен гастрольге де еріп кеткен кездерім болды. Сол кездерде де гастрольде де мен байқап отырам, бұл кісі далаға қарап, далалық жерлерге қарап, ылғи ыңылдап бірдеңелерді. Бергеректе телефон деген жақсы болды ғой, телефон диктофонына жазып, одан кейін Бергеректе жаймен деп ол кісі ыңылдап, енді бұл кісінің нота түсінбейтін, нотаға түсірмейтін, оны не аспаппен орындамайтын кісінің ән жазғанын енді өздеріңіз қараңыздар. Менімен жұмыс жасауың жастар осында, бұл кісі маған ыңылдап айтып отырады, мен оны жазу керекпін. Осылай жұмыс орнымызда компьютер бар, мен компьютерде отырам, бұл кісі жүреді теңселіп, айтып жүреді нотаны қағып алып өтірік сөздер жазып аламын әуелі. Содан кейін барып жаймен деп келтіріп, мынаны айтып көріңізші деймін, айтып көреді, мына жер келіспей тұр. Солай жұмыс жасадық. Сол кездегі 2005, 2006, 2007 уақытындағы жазылған 40 шақты әндеріміз бар шығар. Сол кезде бұл кісілер филармонияда болды. Сол кезде филармонияда. Бұл кісінің әндерін енді сіз өзіңізде тыңдап көрерсіз, болашақта жалпы бағасын алады деп ойлаймын. Қоғамның үлкен, кәдімгідей сазгерлердің ортасына үлкен орын алады деп ойлаймын. Себебі бұл кісінің әндерінің ерекше иірімдері бар. Содан кейін бұл кісінің әндерін мен бұрын сол кезде жұмыс жасап жазған әндерін осы кезде қарап отырсам, кәдімгідей ән мен сөз бір-біріне үйлесім тапқан. Маған сол кездерде бұл кісінің әндері бір-біріне ұқсайтын сияқты болып көрінетін. Ол ерекше иірім екен. Бұл кісінің әндерін мен мысалы үшін қазір 100 хит әннің ішіне араластырып жіберіп тыңдатса, мен ойланбай көзімді жұмып отырып